Ал бүгін президент Нұрсұлтан Назарбаев ұлттық банк төрағасы Қайрат Келімбетовті қабылдап, оған халықаралық қаржы нарығын қатаң бақылауда ұстауға жеттігін тапсырды. Қайрат Келімбетов ақпан айының соңында ұлттық банктың халықаралық қор ұлғайғанын қуана жеткізген болатын. Айтуынша, ішкі халықаралық резерв бүгінде 6% артып, 26 миллиард долларға жеткен. Сейчас в новой ситуации надо смотреть то, что говорит Запад, поскольку мы очень тесно связаны с таможенным союзом России с Белоруссией. Какие здесь у нас есть издержки, риски, надо очень сильно анализировать, вести мониторинг.